Қарағанды соты охотзоопром инспектора Ерлан Нұрғалиевті өлтірді. Қорықшы Петр Ныцитті өлтіруге әрекет жасат деп айып тағылған. Қызылорданың үш тұрғынына өмірлік жаза берді. Олар Қайрат Ақшанов, Берік Ахметов және Нұрлан Шүкілдіков. Ал заңсыз аңшылық құрды деп айыпталған Берден Базаров, Батырбек Қайырбеков, Жарасқан Мырзабаев және Айдос Әкімовтің әрқайсысын 6 жылға бас бостандығынан айырды. Сот үкімін естігенде өмірлік жаза берілген Ақшанов судьяға өкім тым қатал, істің шикі тұстары көп екенін білесіз бе деп айғайлаған. Қорықшыны жұдырықтап, мылтықтың дүбімен ұрғанын мойындаған Қайрат Ақшанов өзін қатаң жазаламауды сұрап жылады да. Былтыр қаңтарда охотзоопром мекемесінің қорықшысы 52 жастағы Ерлан Нұрғалиевтің балашағасы ата-анасы жылап қалған. Қарағанды облысында браконьерлер Ерлан Нұрғалиев пен Петр Ныцикке шабуылдап, Нұрғалиев қаза тапқан, ал Ныцик жарақаттанған. Нысаналы ығыл жүректе мына бейнесімен қалған Ерлан Батыр Нұрғалиев туралы. Қорықшының қазасы қандай ауыр болса, оны өлтіргендердің де жазасы ауыр болды. Қылмыскерлердің алды өмір бойына сотталып, арты 6 жылды арқалады. Сотталушының бірі сот залында жазаның ауыр екенін айтып, өкіріп жылады. Болған жағдайда мен шын өкінемін. Мен істеген жоқ. Өкіргенмен өкінгеннен не пайда? Сот шешімі жайлы пікір айтуға құқымыз жоқ. Біздің айтпағымыз, аңға арналған мылтық неге адамға атылды? Мұндай қатыгездік қанымызда бар ма еді? Осынау аш емес заманда не мәжбүрлет деген адами мәселелер ғана. Жағадан алар осынау сауалдарға жауап табылар ма? Хош, бар өмірін дархан даламен байланыстырған табиғат жанашының артында 90-ға таяған ата-анасы немерлері қалды. Тай құлындай тебісі өскен достары ұмытқан емес. Өмірден өтсе де көңілден өшпес бейне. Ақбөкенді бауырына басқан арда азаматты тура бір жыл, бір ай бұрын қара жерде қойын алды. Бірақ ерлік пен Ерлан егіз есім боп ел есінде қалды. Егер дейміз ғой, еске түсіріп, егер қорықшы тірі жүргенде 54-ке келер еді. Жақсының аты өлмейді. Көзгергендер Ерлан Нұрғалиевтің кісілігі мен кішілігі кең пейілдігі үшін ерекше құрметтеген. Міне, мына кадрда қандай болса, өмірдегі де бар болмысы сондай екен. Бір крам ашу болмайтын, көзінде ыза болмайтын, мен оны ондай агрессивный болған бір даже көзіме елестете алмаймын. Сондай жұмсақ меніңше. Тазалығымен қатар темірдей тәртіппен жүрген, бағынған, алған білімі де соған сай. Дене шынықтыру және әскери дайындық оқытушысы болды. Бастапқыда ауылындағы тентектерді тезге салған полицей, кейін түздегі қаскөйлердің соңына түскен қорықшы. Ерлан Нұрғалиев 2012 жылдың наурызынан дәм тұзы таусылғанша тапжылмай Қарағанды тірек пунктінде орталық аймақтық филиалдың инспектор қызметін атқарды. Одан із суытып кету оңай еместігін талай мәрте дәлелдеген. Машығы әскердегі барлау бөлімінен қалыптасқан екен. Тізе берсе меңгергені көп. Өзі бала күнінен сол батырлыққа құмар еді. Ерлік көрсетемін деп, бес адам суға батқанда көкте ай ғой, су ағып жатыр. Ағын суға сондай беліне арқан байлап сүңгіп сып суық суға. Жаңағы тросты іліп бес адамның мәйітін алып шыққан. Сондай батыр өзі ауылдың мысалы бір нелерінде бірдеме болса алға жүретін өзі ең бірінші. Физкультурный институтқанда енді спортта алда болды. Күрестен де, шаңғыдан да, волейбол, баскетболдан да алдында жүретінбіз. Шаңғы дегеннен шығады. Қашық жатса да көрші ауылдағы ғашығына қар үстімен сырғанап, сырласып қайтатын. Осы ретте үзеңгілестері оның жігіттік кезіндегі жігерін, романтик екенін жарыса жеткізді. Көрші ауылда 40 километр жерде тұратын ғашық қызына сол кезде шаңғымен барып келетін. Сол кезде мықтылығы сондай, барып келу 80 шақырым ғой, сондай мойымайды, сондай қайратты жігіт болатын. Біз енді сол кезде осындай Ерланның ерлік істерге баратын көзіміз
анық жеткеледі. Ия, серіктерінің сенген көңіліне селкеу түспепті. Дала еркесіне пана боламын деп, қар жамылып, мұз жастанды. Ақбөкенді баласындай қорғап, қорлауға жол бермеді. Сондай қорықшылардың арқасында 2015 жылы киік саны 215-ке өсті. Алайда обал мен сауапты айыра алмайтын азулы аңшылар айылын жиымады. Браконьерлерде бәрі бар, жол талғамайтын көлік мініп, қару жарақ асынды. Ал табиғат жанашырларында оның бірі жоқ. Болса да қауқарсы жарақталған. Тоқ етері құралай түгілі қорықшының өзі қорғансыз еді. Тек ептілігіне сенетін. Кім баратан мылтықтың алдына или машинаны қойып ешкім бара алмайды. Оған жүрек керек. Ерланның жүрегі арыстанның жүрегіндей. Міне, жоғарыда айтқандай, жолдастары көзі жеткен ерлік істеріне Ерлан Нұрғалиев 50-ден асқанда елдің де көзі жетті. Былтырғы қаскөйлермен қарсыласты қайта тарқату артық. Халық қайғылы оқиғадан хабардар. Бірақ ақбөкендерді аялап, қорғап өткен қорықшыны үлгетуге үндеді. Бірі оның бейнесімен киіктерді қорғаудың ұранындай етіп билборд ілуді, ескерткіш орнатуды ұсынса, өзгелері кино түсіруді құп көрді. Неге олай етпеске? Қытайда Кикушели тау сақшысы атты фильм түсірілді. Аяусыз аңшылармен күрескен табиғат жанашырларының жанкештілігі суреттеледі. Есесіне браконьерлерге жаза қатайтылып, бөкендерге қауіп азайған. Бізде фильм түсірілмесе де, әйтеуір сабақ алып жаза қатайтылды. Бұл пәнеде әділдікке ұмтылған Ерлан Нұрғалиев өлгенде оны орнатып кетті. Ендігісі заңның жазылғанда емес, жазалауында, қорықшының жанталасы мен құралайдың көз жасында. Нысаналы ғыл, Бақтияр Омар, Апта.